Көріктім екен керекудың кербез заласымен шектескен Баянауылдың көркөм келбеті шабыт сыйлап, көңіл толқытады. Терскейіне тік біткен тоғайлы сайлары ескінің салтын еске түсіріп тұр. Осы далаға ту тіккен қазақтың тағы бір құсбегісі бар. Иман зайып, көктегі құсты қолға қондырып, ата салтымызға құрмет көрсетіп отыр. Тау аспанмен таласқан көңілі көлдей қазақтың тағы бір шырайлы өлкесіндеміз. Баянауыл аймағы Торайғыр елді мекеніндеміз. Әкелі балалы құсбегілер отбасын өздеріңізге таныстыратын боламыз. Көк жәшікке үңіліп, бүгін бұлар қандай қызық айтады деп көз тіккен құрметті көрермен, Баянауыл аймағында Торайғыр ауылының маңында отырмыз. Қасымызда Иман Зайып аға. Аға, көңіл күй қалай? Жалпы мына бүркітпен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Осы жайлы айтып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Көңіл күйім өте тамаша. Бүркітпен айналысқаным енді 1986 жылдан бері айналысып келе жатырмын. Осы бүркітпен. Енді Франкс ұялмайды салса баптап деп абай атамыз айтады ғой. Бабын тапсаң аласың, бабын таппасаң жолда қаласың дейді. Енді Франкс туралы айта берсең, оның әңгімесі көп өте. Франкос біріншіден өз үшін ғана ұшады, өзінің тамағы үшін ғана. Тазы ессіз үшін жүгірсе, бүркіт өз тамағы үшін ғана аңға түседі. Сондықтан оның тамағын қалай бересің, солай нәтиже көрсетеді. Бабын келтіретінде тамақ, бабын бұзатында тамақ болады. Бұның енді өзіндік бір тәкапарлығы болады ғой құстың? Енді бұл қыран құстың өте мінездері сондай әртүрлі деп айтуға болады. Ішінде жасығы болады, сасқалағы болады, енді ішінде өжеті болады, қайсар қайтпасы болады. Сондай мінезді өткір, сондай тіленіп шығармағына бармай қоймайды. Со сәл бабы келсін келмесін оған елемейді. Аржанды жүрегі ұмытып тұрғаннан кейін ол қайтсе барады. 1986 жылдан бері құшшының қолынан қыран түскен жоқ. Ауыл ақсақалдарынан көрген білгенін үйренген ол бүгінгі күні кәсіби бүркітші. Оның әкесі құс көтермеген десе де, ұлы өнердің қандай болатындығын түсіндіріп, ең алғашқы бастамасына құрмет көрсетіп, өз қолынан балақпау таққан әке батасымен көгеріп келемін дейді ол. 86-тан бері қондырып келе жатам. Енді алғашқы құсты алғанда ештеңе білмейміз, енді аяғында балақпау болатын, басында томаға болатын. Әкем марқұм өзі ұстамаса да осы бүркітшілердің көрген көзі бар. Сол кісі таспаменен балақпау тоқып, аяғына балақпау тағып берген әлі есімде. Содан бастап осы бүркітпен айналысып келе жатырмыз. Енді бұл бүркіт өзі адамды тәрбиелейді. Уақытыменен тамағын беру керек, уақытымен шығу керек, қанатын қақтыру керек деген сияқты қыс айлары жатқызбайды енді. Қысты күні күз болса, күздің қоюланған бұлтын тасасын қарғашын жауады екен деп, қысында бабы жетіп тұрады. Жаз болса, көктемде лөк айды, сөйтіп лөк отырамыз. Базымен лөк айында отыр ғой, лөкте тұрған құстар семіз алағанат болып отыр базымен. Сол күзге дейін қанат құйрығы жетіліп болғанша сол лөк бауында ұстасын баптаймыз енді. Кейін жоғары ұстап, содан бастап аяқ жем беріп, ақырын күзге дайындаламыз. Алғашқы қарға дейін. Иман Зайып аға, енді өзіңіз қазіргі таңда кәсіби бүркітшісіз ғой. Ең алғаш бұнымен табиғатта қалай кезіктіңіз? Ең алғаш бұған дейін 86 жыл мамырдың бірі екісі, енді бұл кезде мейрам ғой. Таз жүгіртіп, қасқырдың бөлтіруін аулайтынбыз ол кезде. Сол аңырлап жүріп, жартастан бір бүркіттің ұшып шыққанын көрдім. Жартастан ұшып шыққанда бір кепкен ағаш дейді ғой, ұядан түскен ағаш құлап бірге түседі аяғынан. Тасқа үрмелеп шықсам, жаңғыз балапан жатыр екен ұяда. Ауырып жаңа шыққан. Содан бастап осы бүркітке қызығушылығым артып, деректер жинай бастадым, кітап оқи бастадым. Ауылдың ақсақалдары болды. Жұмабек деген ақсақал болды сол кезде.
Ağışın sonunda eriksi olan, tarzı жүгіркен, бүркіт ұстамаса да жан бүркітшілердің көзін көрген ақсақал, сол кісі бірсыпыра кеңесін айтып, ақылын айтып, қалай ұстау керек, қалай баптау керек, тамақты қалай беру керек, сол кісінің айтуымен, біріншіден әкемнің айтуымен осы қалға жетті. Қапталына қойған құсы тебеген, аңға деген құмарлығы жоғары өткір тұяқ қырағы көзді бүркіттің мінез ауыр, көзіне көрініп қозғалған тіршілік иесі құтылмайды деп отыр құсбегі. Мына ортаға алып отырған қыранды өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Енді мына бүркіт өзі бір ерекше бүркіт енді. Томағасын тартсаң көзіне бірінші не көреді соған бар дәрмасы. Аңға деген жалпы құштарлығы қалай? Аңға деген құштарлығы өте зор. Барған нәрсесіне қайтпайды. Қалай барады, керіп тұрған түлкіге барып, ауыз-ауыз айқасады ғой. Осы былтыр, осы өткен қыс қой, февральдың, қаңтардың бір күні, қансонар сондай жол жүріп көл жатып трассаның бойынан түлкі кездесіп, сол жерде алған түлкіміз бартын да. Әдемі. Жаңағы Абай атамыз қансонар өлеңінде де айтады ғой, шарт па шұрт айқас. Жаңағы аспан тағысы мен түз тағысының арасында. Бұны жалпы көзбен көргеннің ерекшелігі қалай болады? Енді Абай атамыз енді өте әдемі суреттеп кетеді ғой, көз алдыңа елестетіп. Аққарды айтады, бүркітті айтады, түлкіні айтады қызарған соңынан. Қос қашық қосылғандай деп әдемілеп суреттеген Абайға жетер жүзіміз жоқ қой енді, шыны керек бұл кісі керемет айтады енді. Бүркішілердің несін. Соны көзбен көргенге бізге де сол әрине сол Абайдың өлеңдері сол жерде есімізге түседі. Енді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес енді қызықты. Құмағың бір сайда қалады, ат жүрісің бір сайда қалады өзің жүгіріп сол. Алып ұшып барып көмекке ұмтылып сол. Бірге көмектесесің сол қысыңды. Аяғың шайнап кетпесін деген қолда балапан кезінен асырағаннан кейін аяғын шайнаса да өзің қолыңды бір жерін шайнап кеткендей болып сезінесің ғой, жаның сондай ашиды соған. Әр бүркітшінің құсқа деген, қыранға деген саны бөлек, жаңағы тәрбиелеу бөлек болады екен. Осы елі аралап көріп жүрміз. Өзіңіздің тәрбиеңіздегі ерекшеліктер бар ма? Жалпы ерекшелік енді қатты айырмашылық жоқ деп ойлаймын енді. Бұл бүркіттің енді тәрбие енді қолда көп ұстау керек, көп сипау керек, қолдан жемдеу керек, қолдан қолға шақырып, көпшілік жерге көп апару керек, үркімегендей, шошымағандай, кісіні көргендей, үйдің жануарын менен тіс тағысын бәрін айыра білгендей, сондай көп тәрбие беру керек. Қол балаға енді бұл қиын енді, оған миына құю да өте ауыр болады. Ал енді түзден түскен бүркіт ол жер мен көктей ғой, ол табиғатта жүріп еркін түз тағысын алып жүрген бүркіт ол. Түзден дегеніміз яғни көрермендерімізге түсінікті болу үшін айта кету керек, далада ұшып жүрген, кәдімгі аспанда қалықтап жүрген бүркіт, соны қолға үйретесіздер. Иә, қол. Соны. Ондай кездер болды ма жалпы? Жалпы болды ондай. Ондай табиғаттан түскен құс болды, екі бүркітім болды. Енді бұл біріншісін айтайын, ол енді темір қанат дейді, ұядан ұшып шыққан балапан бүркіт. Бір күн екі күн атпен жүріп қудалап жүріп сол жазыққа шығарып сол ұстаған күндерім болды. Ол енді әдемі құс болды. Енді екіншісі ол тастүлегіне түскен бүркіт, қолға түскен. Ол енді тіпті үш жылдан бері табиғатты өзінің таңдаған нанын, өзінің неткен бұйырғанын алып жеп жүрді ғой, күнін көріп. Қыс десе қыста болсын, жаз болсын, жаздай. Енді бұл құстың айта берсек, жаңағы табиғаттан түскен құс қол балаға қарағанда көп жеңіл ғой. Епті болады дейді. Епті болады, көреген болады, алғыр болады сондай. Құстың аты тебеген екен. Тебеген. Иә, атын өзі лақабын қойғанда да аңшылар әртүрлі қояды ғой. Аңға тебу жақсы ма әлде басқаша ма? Бұл өзі тұғырда отырғанда тұғырын теуіп қалып отырады. Содан тебеген деп атанды ғой.
Енді әр бүркіт өзі аңға түскенде теуіп ұстайды ғой. Бұл енді бұған дейін бүркіттер олай тұғыр теппейтін. Осы бүркіт тұғырды жиі тебетін болды. Содан кейін атын тебеген қойдыңыз? Содан тебеген деп қойдым. Бұл енді жалпы қазақ неде болсын ырымшыл халықпыз ғой. Не істесек те ырымға сүйенеміз. Жаңағы осы қыран қат қоярда да оған біраз ойлану керек шығар. Бұл бүркітін енді тебеген деп қойған себебім жаңағы тұғырды тепкеннен басталды бірінші. Сосын жаңағы қолға шақырып қонғанда қолды да теуіп қонады. Теуіп қонғанда жаңағы қатты қысып ұстайды. Сондықтан жаңағы шырғаға неге түскенде де сол жақ аяғын тебеді. Өз сол жаққа тебеді. Содан тебеген ата жаман емес иншалла. Бұл енді көненің ғұрпы ғой. Иә. Қазіргіге жеткен. Құс көтерген адамның ішінде бір батыр бейнесі оянады дейді. Қаншалықты рас? Бұл енді шыны керек бүркіт өзі батыр құс қой бұлар. Жүрегі шайқалмайды сондай. Өзінен бірнеше есе аңға түседі ғой. Әр аңға. Соның жүректілігі сондай. Бұған қарап есі де жүректенеді ғой. Томаған тартып сыпырғанда бүркіттің жүрегі қаншалықты екен. Бара ма, бармай ма? Имансайыптың өнер кезеңдерінде кезіккен түрлі оқиғалар жетерлік. Айтар болсам, ұзақ әңгіме дейді ол. Дегенмен, сәті келген сауалды қойған едім. Құшының тарихында қыраны қасқыр мен сілеусінге түскенін жасырған жоқ. Өзіңіз аңшылық тарихыңызда құс солған, әрі аңғандай? Қасқыр ғой. Қасқырға түсті. Ардақ деген құс. Бірнеше рет түсті, сілеусінге түсті, жыртқышанға. Сілеусін өте қауіпті. Ол енді жарылап кетті. Бүркітін шолмайды қалды. Көрікті күндерді артқа тастаған қарт бүркітші қыранның сынын ұмыт қалдырған жоқ. Қанжығалы Бөгенбайдың өзін тегеурінге теңегенін былайша әңгімелейді. Болмысына қандай баға бересіз қыранны? Жалпы бұлардың болмысы тектілігінде тұр ғой бәрі. Тегінде тұр. Аяғы балғадай, жүрегі өткір сондай, көзі өткір сондай, қанды көз. Тілем шат. Тортпақ болу керек қой бүркіт, қалуан құс. Білегі жуан бүркіт жаңа. Өзі Бөгенбай батырдың өзінде жаңа айтқандай. Өзі бүркіттің тегеруін дейді ма соң, арты тияға. Соған кенеген қолтығала бұғының пайкесіндей Бөгенбай. Білегі жуан бүркіттің тегеуіріндей Бөгенбай деп. Мен білек мына алақан толу керек, уыс толу керек қой. Тегеуірін. Ең қару аяқ осы тегеуірін. Балам сол 8 жасынан бастап көтеріп, үйретіп, қолға шақыру, еркін шыру, сондай нелерін үйретіп, 2009-да алғашқы жарысын алып бардымыз Қарағанды облысы, Қарқаралы қаласында. Сонда бала бүркітші болып бірінші атанып, жігіттер айтты, тіл көзден сақтап, сол топ жарып шықты сол жылы. Алланың қалауыменен. Енді одан кейінгі нелерді көтеріп жүр. Бүркітті. Енді ауылда Баянауылда ұлттық жасөспірім балалар мектебінде шәкірт дайындап жатырмын. Ауылдың мен деген балалар қызығушылық танытқандар. Үйренем дегендерге бәріне есік ашық сол үйретіп, қолдарын шақыртып болған. Ертең бүркітші болмаса да, бүркіт жайлы қырын сырын біліп жүрсе де, ол да олжа ғой. Бұл өнер тұқым қуалайды дейді. Әрине, дұрыс айтасың, бұл текті қуалайтын не ғой? Бұл енді бұрын аталарымызды ұстаған екен, ағашыларымды, өз аталарымды. Соны үзіліп қалған. Содан бертін келемін 86 жылдан бері текті қолап, со бағым қонып отыр алдан берген бағы деп ойлаймын. Осы шаңырағымды, босағымды осы сол күннен бері, сол жылдардан бері әлі бүркіт үзілген жоқ. Имансайып құспен ғана айналысқан азамат емес.
қырам мен бала тәрбиесін қатар ұштастырып, ізін басқан тұяғын аталмыш салтқа баулыған, әкесі баптаған жас қыранның есімі Ермек. Ол 10 жасынан қасиетті дәстүрге қызығып, 2009 жылы бұғанасы қатпаған шағында ересектер арасында топ жарып бәйгелі болған. Мен бұл құсбегілік өнерді әкемнен үйрендім. Осы 10 жасынан бастап әкем баулып өзімді үйретіп келеді. 2008 жылдан бастап ең бірінші сол кезде құстық қолым алдым. Ең бірінші бүркітінің аты Қайсар деген бүркіт болды. Сол бүркітпен 2008-ден бастап ұстап үйрендім. 2008-дің аяғында Көкшетау қаласына жарысқа бардық, декабрь айында, қателеспесем. Ең бірінші жарысым сол болды. Сол жарыстан үлкендер арасында ол кезде әлі мен шамалас кішкентай балалар жоқ, 10 жасар, 15 жасар дегендер. Сол кезде ең бірінші, ең жас бүркітші деген номинация нелермен сондай нелерге ие болдым. Қағаз нелерге, сертификаттарға. Сосын январь айында 2009-дың басында Қарқаралы ауданында қаласында жарыс болды. Республиканский чемпионат. Ересектер арасында сол жарыста. Ересектер арасында 10 жаста қатысып жүрсің. 10 жасында уже сол жарысқа қатыстым. Екінші жарысым ол уже. Сол жарысқа бағымды сынап, әкем екеуміз екі бүркітпен бардік. Жаңағы енді ол кезде енді қолға ұстап, қолға шақыру, жаңағы славодниялар ғана істеп білемін. Былай нақты айта келгенде ол кезде былай бабын біле қоймаймын да. Жаңағы дайындап береді әкем, үйретеді, міне осылай осылай шақырасың деп. Сол жарыста уже бағымды сынап, жаңағы ересектер арасындағы сол чемпионаттан бірінші орын алдым, бағым жанып. Ермектің қолындағы ителгісі тұмар. Ұсақ құстардың бабы жайлы біз сұрадық, ол былай деп жауап берді. Мына ителгіге өзім сырттай қатты қызықтым дейсіз, дәл қазір қолыңызда ителгіңіз бар екен, таныстырсаңыз. Бұл ителгіні осы міне бір жыл болды өзі ұстап жүргеніне. Былтыр күзден бастап қолға түсті бұл. Бір суықтан тор құрып содан түзді ұстағанбыз ғой. Содан қолға жуастырып әрбір қолға бейімделгенше әбден. Содан ителгіге енді бала күннен қызығатын. Бала күнде енді балалар, мына Тараз жақтың балалары, кішігіндейлер қаршығамен немен жүретін. Енді бала болғаннан кейін ба сол кезде. Енді қазір енді қаршығадан қарағанда осы ителгі сұңқарлар жақсы енді былай. Тыныш отырады, металды секіре бермейді, жаңағыдай томаға бәрімен отыра береді да. Жеңіл. Қазір сол не бір жыл болды ма ителгімен айналысып жүрмін. Иә, бұның енді бабы бөлек емес пе жаңағы бүркіттерге қарағанда? Енді бұның бабы енді кішкене, олар енді кішкене ашқарақтау болып келеді ғой. Оған ана бүркітке мысалы бір күн беріп, бір күн бермей қайырып, қатты қайырып нетсең, олар шыдамды құстар ғой бүркіттер. Мыналар енді суткасына тамақ жейді ғой былай қарағанда. Бір күн ашық болса уже ашығып уже нашарлап қалады да, күйі бәрі түсіп, күндегісін күнде беріп отырамын нормасымен. Еліміздің рухты салтын өн бойына сіңіріп келе жатқан жас құсшының қыран құстарға деген көзқарасы қалыптасқан. Ұсақ құстарды өзі баптап қолға қондырған ол ителгісін қалаға да алып кететіндігін айтады. Жан серігіне айналған тұмарды жанынан тастамайтын көрінеді. Қателеспесем, қыстың күні Атырау қаласында осы ителгіні жарысқа апардыңыз. Осы мен былтыр жаңағы Атырау қаласының өзі ителгін ұстап, бабытап, далбайын бәрін тепкізіп енді кішкене түзден түскеннен кейін бе кішкене далбайды айырып қойды ғой деймін, өлі екен содан ас теуіп қойды да енді біраз қоянға дейін бардым. Енді қоянда енді шанс берген жоқ, енді теуіп қалып сразу алды ғой. Бұлар өзі сұңқар деген барып бүркіт сияқты жабысып ұстай кетпейді өзі. Сұңқар деген өзі ауада жердегі нәрсені теуіп жүріп алады ғой өзі. Теуіп теуіп сол енді бір теуіп отырғызып кетіп қоянды алды ғой Атырау қаласында. Иә, бір тырнағы сынып қалған екен, енді неліктен деген сауал қойсақ осы жерде. Осы жерде енді оны тоже осы қоянға салғанда далада, қан сонарда қоянға салғанда, қоянға салып жатқанда жаңағыдай арашалап енді тіз қояны ғой,
şaması yetken mi, son terüv jürgende sındırıp aldı mı, bolmasa ayırıp atkanda sındırıp aldım ba bayqamay endi. Körmey qaldım da onu. Qazı endi ösüp ketti, jaqsı endi tülökten. Özüñizdi qussuz elestete alasız ba? Endi bar qoy. Qussuz degende özü bar qoy. Qalada turamız. Anday kişkantay qustar endi qalaq alıp ketemiz. Özümen birge qalada istayım. Balkonda bolmasa jer üylerde sol sonda jerlerde istayım. Qolum bosağında aqın ışırıp dalbayın tepkizip sıypap. İyi. Yeah. Qısı jaqsı körü üçin adamda qanday bir merimdilik qajet endi son aytıp ötiñiz. Öz tuğalı endi osı akemiz qanday nemen jolğa saldı endi. Özünde merimdilik men özü adamğa özün her nerse onaytın nerse bol özün. Misal atpen avratındar bolat, atı jaqsı köretindar, taz men jandı misal biz quspen ustaytındar, quspen jaqsı köremiz jan. Bilmi osı. Misal qıran quspen osı idelgiler özü. Mandayımızga jazgan koydum. Kanşalıkta jiye anga şıgas bu kıstar men? Bular men endi, bul itelgiler men endi. Asaba bulay karaganda endi köp şıga koymaymız janandai. Treniroşun prosesterin jasap, dalbay. Bürkütpen? Bürkütpen endi bulay. Anga şıkkanda, malga şıkkanda, tauga şıkkanda atın üstünde alıp jüremiz go. Jananda ek atpen bolsun äke ekemiz. Ol kişi jogarda bürkütmen otursa, men töwende sayılarda kaklap, taslardan, tülkö ne köterem endi. Аңшыға söz берсең, аңды қалай алғанын айтады. Сөз барысында ермек түз тағысы түлкі мен қыранның айқасын сөзбен суреттеп отыр. Былтыр енді жол үстінде келатқанда, қараған жақтан келатқанда сонар түсіп жолда бір жігіттің үйіне, бір күшінің үйіне қонып, екінші күні азанда ауыл жаққа шыққанда жолдан түлкі кетіп жатады. Tülkü anan da jerde 40-50 metr jerde oturadı go. Şığamız anı qaşpaydı. Men abıysın bürküttün dawısını esken andar qaşadı özüm. Maşinen toqtasa trassa ne de. Bunda ondı boldı. Bürküttü janağı tebegen degen bürküttümüz jöremiz. Bürküt köterilip baratqanda endi tülkü torup bürküttke qarşı kelatır go. 2-3 metr jaqındadı go. Awızını aşıp kadin ırıldap. Sol aşqandan ayağın awızına biraq tıqtı olma. Üstünen tandayından kelip teşip jördi. Tegeurin. Со жерден бир олза алып болуп, түлкү ұстап кайтканбыз жолдан. Әке балаға сыншы деген аталы сөздің құдіретін көріп, мәнін түсіндік. Иманзайыптың ерен еңбегі төккен тері өтеліп келеді екен. Құранды көтеру үшін жігітке адалдық керек деген ермектің ересек ойынан көп дүниені аңғаруға болады. Ермек, мына бағанадан айтып жатырсыз өзіңіз, сөзіңіздің дәйегіне әкем ұстазым болды деп. Әкеңіз ұстаз болды, одан кейін әкеңіз ғой жалпы. Неге тәрбиелейді осы? Құсбегілік бағытында, ұлы өнер бағытында. Енді әкем есімді қойған, қасына Ермек қостым деп тұңғышы болғаннан кейін сол себепті Ермек деп қойды ма, жаңағыдай. Қанда құсбегілікпен жүргенде жанында Ермек болып жүрсін деп, серік болсын деп қасына. Ұяда не көресің? Шыққанда соны көресің ғой. Жаңағы өз қолында жүргенде, мектепте, ауылда қасында жүргенде барлығын үйретіп жаңағында өмірге деген көзқарасты бәрін түзеп, құсқа қалай бейімделу керек екен, құсқа мысалы адал болу керек, оған мысалы бір ашуланып нетсең ол ашуланғанын сезіп қояды да, ол да бірдеңе нетеді, айбат шегеді өзіне. Сол әр нәрсеге сабырмен, жақсылықпен үйретті ғой. Сол әкемнің арқасында осылай жүргеніміз. Қолымыздан қыран түспейді. Енді арғы ата енді ізін басып өтеміз. Құсбегілік атадан балаға қалған мирас өнер. Әке сөзін ұлықтаған ермектің еңбегі орасан. Қазақтың қолынан қыран түспесін. Эфирде болған қысқанат ғұмыр. Келесі кездескенше ғұмыр жастарыңыз ұзақ болсын.